Сәлеметсіңдер балдар. Ең әуелі бүгінгі күннің сәлемін жолдаймын сендерге. Жақсы демалып жатқан боласыңдар. Жаңа мұғалімдерің сендерге бүгін өткен сабаққа байланысты есептерді толық есімізге түсіріп, жаңа сабақ көретін боламыз. Сіздер жаңа сабақты өте зейін қойып тыңдап, сабаққа қарап отырыңыздар. Жаңа болатын болса балдар, бүгінгі айдың қояйық. Бүгін 2020 жылдың 1-ші айдың 31-і екен балалар. Айдың әдемге қойыңыздар. Жаңа балалар, біз өткен сабағымызда қатынас туралы сабақ көрген болатынбыз. Осы қатынас туралы сабағымызды бүгін кішкене есімізге түсіріп, қайталап жүргізейік балалар. Жаңа олай болатын болса балалар, бағыттарыңыз бері қараңыздар. Мұнда менің қолымда 3 бейне берілген. Әрбір 3 бейненің 2-і көк, 1-і жасыл. Жаңа бұнда да сондай балалар. 2-і көк, 1-і жасыл. Осы жасыл бейнені балалар көк бейнеге қатынас түрінде жазатын болса, бірде 2-нің қатынасы болады. Көк бейнені жасыл бейнеге қатынас түрінде жазатын болса, 2-де 1-дің қатынасы болады. 2-де 1-дің қатынасы болады. Жаңа осыны бір-біріне жаңа қосып жіберетін болсақ, 6 бейне болды балдар. Осы 6 бейненің жасыл бейнені көк бейнеге қатынас түрінде жазатын болса, 2-де 4-дің қатынасы болады. 2-де 4-дің қатынасы болады. 2-де 4-дің қатынасы болады. Біз осыны және де жай бөлшекте жазатын болсақ, әрбір бейненің біреуі, әрбір үш бейненің біреуі жасыл, екеуі көк. Осыны біз жай бөлшектерінде жазатын болсақ, 3-де 1, 3-де 1, 3-де 2 деп жай бөлшектерінде жазамыз балалар. Біз бұны жаңағы алдыңғы сабақтан біз толық өткен болатынбыз. Бұл сіздердің естеріңізде бар. Жаңа олай болатын болса балалар, біз бүгін жаңа сабағымызда қатынас теңдігі туралы сабақ көретін боламыз. Осыны сіздер тақырыпты жазыңыздар. Қатынас теңдігі. Қатынас теңдігі. Қатынас теңдігі. Жаңа балалар, мұғалімдерің қазір тақтаға бейне сызады. Мен екі бейненің пішіні бірдей. Осы екі бейненің балалар, мен біреуін 3 бөлікке, біреуін 6 бөлікке бөлдім. Бірінші бейненің мен бір бөлігін боядым. Екінші бейненің 2 бөлігін боядым. Сіздер қарап тұрсаңыздар, осы екі бейненің боялған бөлігі, сіздерге бірдей көрініп тұр. Бірдей боялған бөлік, бірдей екені сіздерге көрініп тұр. Біз осы боялған бөлігін балдар, боялмаған бөлікке қатынас түрінде жазатын болса, бірдей 2-нің қатынасы, келесі 2-де 4-тің қатынасы. 2-де 4-тің қатынасы. 3-ке бөлініп 1 бөлігі боялған, 6-ға бөлініп 2 бөлігі боялған. Бірақ бөлікке боялған бөлігі бірдей болып тұр. Біз осыны
Ara qaray. Boyalgan bölügü teng болып чыга ма чыкпай ма дегенде эсеп ретинде кайта элеп чыгарып көрөйүк балдар. Жа балдар. 1 де 2 2 де 4 Буну калай дарелдейбиз дегенде, калай дарелдейбиз дегенде, ортогу 2 мүшөнү бири-бирине көбөйтөбүз балдар. 2 2 4 Четке екі мүшені тағы да көбейтеміз. 1 4 4. Олай болатын болса мынау тең қатынас болып шығады екен. Қатынас теңдік болып шығады екен. Бұндай тең қатынасты болған. Қатынас теңдігі немесе пропорция деп атайды екенбіз. Пропорция деп атаймыз. Пропорция деп атайды екенбіз. Пропорция құрамындағы сандарды пропорция мүшелері деп атайды екенбіз балдар. Мысалы 1, 2, 4 деген сияқты болар. Пропорция мүшелері дейді екен. Пропорцияның ортаңғы мүшесі. Ортаңғы мүшесі мен шеткі мүшесі бір-біріне өзара көбейтіндісі тең болады деген сөз. Мысалы ортаңғы мүшесі дегеніміз 2 көбейту 2. 2 2 4. Бұл ортаңғы мүше болады балалар. Ортаңғы мүшесі. Ортаңғы мүшесі. Ортаңғы мүшесі. Және шеткі 2 мүшесінің көбейтіндісі. Так, 1 көбейту 4. Бұны шеткі мүше деп атайды екенбіз. Шеткі. Шеткі мүшесі. Шеткі мүшесі. Жаңында біз енді осы 1 мен 2-нің қатынасы, 2 мен 4-тің қатынасын жай бөлшек түрінде жазатын болса, жай бөлшек түрінде жазатын болса, 2-де 1 4'te 2 4'te 2 Жабалар, енді біз осыны тең қатынас теңдігі екенімізді білеміз. Біз бұнаны балдар жаңаға шаршылап 2 мен 2-нің көбейтіндісі 4 1 мен 4-тің көбейтіндісі 4. Міне. Бұл жаңағы пропорция бұл келеді екен балдар. Мына ретінде жаңағы жазып көбейтсек те бір-біріне өзара тең. Жаңағы бөлшек жай бөлшек ретінде жазып көбейтіндісін дәлелдеп көрсек те жаңағы бір-біріне тең қатынас болып жатыр. Бұл жаңағы пропорция екеніміз бұл. Екен балдар. Олай болса пропорция дегеніміз ортаңғы мүшенің көбейтіндісі және шеткі екі мүшенің көбейтіндісі өзара бір-біріне тең болып келеді екен. Енді балдар. Енді мен сіздерге мысал ретінде тағы бір есеп шығарып көрсетейін. Зейін қойып тыңдап отырыңыздар. Мысалы Мысалы. Пропорцияның белгісіз мүшесін табу үшін сіздерге мен бір есеп жазайын балды. 1:5 1:5 тең 1:5 балдар. Қай мүшесі бізде белгісіз болып тұр. Ортаңғы мүшесі белгісіз болып тұр балдар. Біз осы пропорцияның белгісіз мүшесін табу үшін
Біз не қалай табамыз? Ол үшін біз пропорция заңдылығына бағынамыз. Біз жаңа оны табу үшін бір дегенде пропорцияның шеттегі мүшесін бір-біріне көбейтіп аламыз. Көбейтіп аламыз. 15 көбейтілген 1. 15-ті 1-мен көбейтетін болсаңыз, 15. Олай болатын болса, пропорцияның ортаңғы мүшесі 5-тің нешемен көбейтсе, 15 болады. 5-ті 3-мен көбейтсе, 15 болады екен болады. Олай болатын болса, біздің белгісіз мүшеміз неше екен болады? 3 екен. 3 екен. Сабақ түсінікті болған болу керек болдыр. Осы бүгінгі жаңа сабаққа байланысты мен сіздерге үй тапсырмасын берем. Үй тапсырмасын осы өткен сабаққа жаңа қарап, жақсылап үйде шығарыңыздар. Кітаптан 80-ші беттің 429 нөмір. 429 430 431-ші есептерді үйде шығарыңыздар. Сау болыңдар, балалар.